Қазақстандағы балалар әдебиеті назардан тыс қалған және мемлекеттік қолдаудың тапшылығы сезіліп отыр. Сенатор Руслан Рүстемов өзінің депутаттық сауалында осы мәселе туралы жария етті. Депутаттық сауал премьер-министрге арналады. Құрметті Олжас Абайұлы, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы-Тоқаевтың бастамасымен биыл тұңғыш рет ұлттық кітап күнін кең көлемде атап өттік. Бұл Қазақстан халқының мәдени-рухани дамуына, білімдік қажеттіліктерін қанағаттандыруға үлес қосатын, кітап пен оқуға деген құрметті арттыратын маңызды мемлекеттік бастама. Енді елдің рухани мәдени деңгейін өсіретін іс-шаралар жүйесінде балалар әдебиетін қолдауға ерекше басымдық беруіміз керек. Өйткені балалар әдебиеті елдің рухани қауіпсіздігі мен интеллектуалдық әлеуетін қамтамасыз ететін стратегиялық маңызды ресурс. Оны қолдау арқылы білім беру сапасын арттыруға, мемлекеттік тілді дамытуға, мәдени мұра мен ұлттық кодты сақтауға зор мүмкіндік туындайды. Көрнекті жазушы Бердібек Соқпақбаевтың балаларға арнап жазу ең қиын әрі ең жауапты іс, себебі сен оның санасын емес жүрегін тәрбиелейсің деген даналығына өз деңгейінде назар аударуымыз қажет. Америкалық ғалым Бруно Беттельгеймнің ұлттың рухани келбеті оның балалар әдебиетінен көрінеді деген пікірде ерекше мәнге ие. Шынында балалар әдебиеті тек қызықты оқиғалар тізбегі ғана емес, баланың дүниетанымын қалыптастырып, моральдық құндылықты ұғындыруға көмектесетін рухани тәрбие құралы. Оны оқу арқылы бала адалдық, қайырымдылық, батылдық, достық, отансүйгіштік сияқты қасиеттерді бойына сіңіреді. Дамыған әлем елдері дәл осы тәрбиелік күшке сүйене отырып, балалар әдебиетін кешенді түрде қолдауға ерекше мән береді. Сапалы шығармалар шығару мен оқыту әдісін жетілдіреді. Мәселен, Оңтүстік Корея, Финляндия, Германия, Норвегия сияқты елдердің тәжірибесі бұл бағытта мемлекеттік қолдаудың, кітапхана жүйесін дамыту, авторлар мен баспагерлерді ынталандыру және қоғамның белсенді қатысуының маңыздылығын айқындап отыр. Елімізде бұл салада бірқатар кемшіліктер байқалады. Қолда бар дерекке сүйенсек, оқу ағарту министрлігіне қарасты мектептерде қазақ тілінде кітап қорының үлесі 39% болса, оның тек 11,8% ғана заманауи қазақ әдебиетін құрайды. Мемлекеттік тапсырыспен шығарылатын балалар әдебиетінің жылдық көлемі орта есеппен 30-40 атаудан аспайды. Ал 15 жастағы қазақстандық білім алушылардың жалпы орташа балы PISA 2022 зерттеуіндегі оқу сауаттылығы бойынша 386 балды құрады. Бұл экономикалық ынтымақтастық мен даму ұйымы елдерінің орташа көрсеткішінен 90 балға төмен және зерттеуге қатысқан 81 елдің ішінде 61-ші орынға сәйкес келеді. Білім алушылар арасында оқу сауаттылығы бойынша ауыл мен қала арасындағы алшақтық 37 балды құрады. 2018 жыл мәліметтермен салыстырғанда екі топтың да көрсеткіші 7 балға төмендеген. Бұл кемшіліктердің орын алуына заманауи көркем әдебиет жетіспеушілігінің жанама әсері де аз емес. Қазақстанда балалардың тек 3-тен 1-не жуығы ғана жаңа кітапты өз еркімен оқиды. Ал ауылдық жердегі балалардың басым көпшілігі көркем әдебиетті тек мектеп тапсырмасын орындау үшін оқитыны анықталды. Халықаралық ұйым бұл нәтижелерге сүйене отырып, қазақ балаларының көркем әдебиетке қызығушылығы төмен және оқу мәдениетінің жеткіліксіз деңгейде екенін атап көрсетті. Бұл жағдайға бірнеше фактор әсер етеді. Біріншіден, балалар жазушылар мен баспагерлердің айтуынша, кітаптардың орташа таралымы 1000-2000 дана аралығында ғана болып, бұл бүкіл республикадағы балаларды қамтуға жеткіліксіз. Екіншіден, балаларға арналған анимациялық әдебиет, инклюзивті бағыттағы және көп тілді контент секілді заманауи бағыттар назардан тыс қалып отыр. Балалар әдебиетіне жасалған инвестиция ұлттың болашағына жасалған ең сенімді әрі ұзақ мерзімді инвестиция. Құрметті Олжас Абайұлы, осыны ескере отырып, келесі ұсыныстарды жүзеге асыруға қолдау көрсеткенді жөн деп санаймыз. Бірінші, Мәдениет және ақпарат министрлігі мен оқу ағарту министрліктері бірлесіп, балалар әдебиетін дамытуға арналған ұлттық стратегияны қабылдау қажет. Қажет болған жағдайда ұлттық кітапхана туралы заңды дайындап, қарастыру тиіс. Екінші, қазақ тіліндегі балалар әдебиетінің цифрлық форматта дамыту мақсатында ұлттық онлайн платформа құру және ауылдық аймақтарда жылжымалы кітапханалар жүйесін кеңейту арқылы барлық балаларға тең қолжетімділікті қамтамасыз ету аса маңызды. Үшінші, балалар әдебиет саласында еңбек ететін жас қаламгерлер мен баспагерлерге арнайы стипендиялар тағайындап, салықтық жеңілдіктер беру және шығармашылық резиденциялар жүйесін енгізу қажет. Депутаттық сауалдың толық нұсқасы жолданады. Құрметпен Рүстем Байқадамов. Рахмет.